Сәлем, достар, 13-те 9-шы есеп. Бізе берілгенде арифметикалық прогрессияның 2-ші мүшесі 3-тен 6-ға тең, 5-ші мүшесі 5-тен 6-ға тең дейді. 15 пен 25 сан аралығына тиісті прогрессия мүшелерінің нөмірлерін анықтаңдар дейді. Яғни біз берілген жазып алайық. Берілгені бізде 13-те 9-шы есеп, 2-ші мүшесі, яғни А2 беріліп тұр. 3.6-ға тең. Және 5-ші мүшесі дейді, яғни А5 беріліп тұр. 9.6-ға тең дейді. Бізге мына аралық берілген 15-те 25, осы аралықта нешінші мүшелері жататынын табу керек, яғни AN-ды табу керек. Ол үшін біз не істейміз? Ол үшін біз бірінші A1-ды табу алу керекпіз, одан кейін D-ны табу алу керекпіз. A1 және D бізде белгісіз дейік. Енді оны табу үшін, мына D-ны табу үшін бізге былай жасап жіберуге болады, жүйеге келтіріп шығаруға болады, немесе былай жасауға болады. Мына алдыңғы мүшесінен, яғни үлкен мүшесі 9.16 ғой, А5. Сол үлкен мүшесінен мына А2-ны алып тастаймыз 3.16-дан. Және бұлардың нөмірлерін аламыз. Яғни мына 5-тен 2-ні азайтамыз. 5 минус 2. Сол кезде D табылады бізде. Сонда 9.16-дан 3.16-ны алсам 6 болады. Мына жерде 3 болады. 6-ны 3-ке бөлсем 2 болады. Яғни D менде 2-ге тең екенін таптық. Енді А1-ді табу үшін бізде мына жерде А2 беріліп тұр екен, яғни бұдан оп-оңай тауып ала салуға болады. А1 дегенім неге тең? А1 дегенім мына А2-ден мына D-ны алып тастағанға тең ғой. Яғни А2 минус D десем, А1 шығады, иә? 3.16-дан 2-ні алып тастасам, мына D-ны 1.16 болады. Бұл менде А1-ге тең. А1 тең болады 1.16. Енді бұл не деген сөз? Бұл дегенім жаңағы 1.16-дан басталады деген сөз тізбегім. Және ол 2 санға артып отырады. Яғни, мұны А1 болатын болса, А2 3.16, оған тағы 2-ні қосам 5.16, бұл менде А3, және тағысын тағы кете береді, кете береді. Бізде А5 бар, мұны А5-ті жазып жіберейік, 9.16, ары қарай тағы да 2-ні қосып кете береді. Енді бізге нені табу керек? Бізге мына аралықта қайсылары, қай сандары жатады, қай мүшелер жатады, соны табу керек. Яғни, мынау менде А1, мынау А2, мынау А3, тағысында кетіп жатыр ғой, мынау менде А5. Бұл мына аралыққа жатпайды, 15-ке жетпей тұр. Яғни, мен бұны 2-ні қосып, мына D-ны қосып, мына аралықта жататындар табу алу керекпін. Ол үшін не істеймін? Мынау менде А5 бай, мен А6-ны табам. А6, мынаған 2-ні қосып жіберсем, 11-де 6. Ой, 11-де 6, бұл менде А6. Бұл әлі жеткен жоқ, иә? Тағы 2-ні қосып жіберейін. 13-те 6. Бұл менде А7. Әлі жеткен жоқ. Тағы 2-ні қосып жіберейін. 15-те 6. Мынау А8. Мына қараңыздар, 15-те 6 уже мына аралыққа кірді, иә? 15-тен асты. Енді 25-ке дейін аралықтар табуым керекпін. Тағы мына А8-ден басталды. Ары қарай А9-ды есептейік. 15-те 6-ға 2-ні қосайық. 17-де 6. Бұл менде А9. Тағы 2-ні қосайық. 19-да 6. Бұл менде А10. Тағы 2-ні қосайық. 21-де 6. А11. Тағы 2-ні қосам. 23-те 6. Бұл А12. Тағы 2-ні қосам. 25-те 6. Бұл А13. Бұл уже мына аралықтан асып кетті. 25-тен асып кетті. Яғни мен бұны алмаймын. Менде сонда қай аралықтар кіріп тұрған? Менде мына аралық кіріп тұр, иә? Мына А8-ден А12-ге шейін аралық кіріп тұр. Сонда менде жауабы болады екен. Бізде қай мүшелерінің нөмірлерін анықтаңдар деп тұр ғой. Яғни менде нөмірлері А8, А9, А10, А11, А12 аралықтары кіреді дейміз. Келесі осының екінші есебін шығарайық. Бізде так прогрессияның үшінші мүшесі беріліп тұр дейді. 2.14 бұл, яғни А3 тең болады 2.14 дейміз. Алтыншы мүшесі минус 3.19 дейді. Мына жерде достар қате кеткен. 6-шы мүшесі минус емес, плюс 3.19, минус қате жазылып кеткен. Және бізге 10 және 20 аралығындағы тиісті прогрессия мүшелерінің нөмірлерін анықтаңдар дейді. Бұнда дәл осылай бірінші D-ны табу аламыз. D-ны табу үшін мына үлкен мүшесінен A6-дан A3-ті алып тастаймын, яғни 3.19-дан 2.14-ті алып тастаймын. Және мына нөмірлерінен алып тастаймын 6 минус 3-ті азайтамын, иә? Сол кезде мына жерде 1.15 шығады менде. Мына жерде 3 шығады. 1.15 3-ке бөлсем 0.15 болады. Яғни да менде 0.15-ке тең екен. Енді мен А1-ді табу алайын. А1-ді табу үшін жаңағы мына формула бар еді ғой. АН А1 плюс N минус 1D деген.
Осы любой аш арқылы тауып алуға болады. Яғни аш, айының орны ашты қой жүрсем, 2.14 тең болады мынау а1. Плюс мына жерге n-ға 3-ті қоям, 3 минус 1 деген 2. 2 көбейту d деген 0.15. Так, бұдан а1 дегенім тең болады 2.14. 2-ні 0.15-ке бөлсем 1 болады, 1-ді алып тастаймын, минус 1. Сонда бұдан а1 менде тең болады. 1.14-ке тең болды, иә? Мына а1-ді таптық. Енді бұл дегенім жаңағы тізбек қой, жаңа бірінші есептегідей, бірінші а1-ді таптық 1.14 екен. Одан кейін мына d 0.5-ке өсіп отырады екен, бұған 0.5-ті қоссаң 1.19 бұл а2. Одан кейін а3-ын беріп тұр 2.14. Сосын кете береді, кете береді, а6-ын белгілі 3.19. Бізге қай аралық керек? Бізге 10 керек. Мынау 0.15-пен өсіп отыр, иә, тек қана. Бұны біз бетіп бір-біріне қосып есептей беретін болсақ, ұзақ есептейміз. Сол үшін мен мысалға бірден примерно аралығын есептейік, иә. Мынау мысалға А6-ым 3.19 болатын болса, шамамен А10-ды тауып көрейікші. А10 неше болады екен? Оны мына формулаға салып тауып керек. Оны түсініңіздер ғой, мынаны бетіп бір-біріне қосып жазып отыруға болады, бірақ ол ұзақ уақыт алып кетеді. А10-ды тауып алатын болсақ, А1 менде белгілі 1.14. Плюс n-1 деген 10-1, 9, көбейтем 0.15, иә? Так, 1.14 плюс 9-ның жартысы 4.15, оны қосатын болсам 5.19. Так, мынау жетпейді әлі, көрдіңіз ба? А10. А10-ым 5.19 екен, мынау А10 дек. Тағы өш алу керек, жоғары алайық. А15-ті тауып көрек. А15. Дәл солай, 1.14 плюс n-1. Мына жерде 15-тен 1-ді айтқанда 14. Оны көбейтемін 0.15-ке, d дегенім, иә, 0.15. Так, 1.14 қосамын, 14-тің жартысы 7, сонда ол 8.14. Так, а15-ім 8.14. Әлі жетпей атыр, иә, 10-ға жетпей атырмыз әлі. Ары қарай тағы көрек. А19-ды көрек. А19, 1.14 плюс, так, мына жерде 18 көбейтемін 0.15 болады. 1.14 плюс 18-дің жартысы 9 қой. 10.14 дейді. Міне, біз жеттік. А19-дан басталады екен. 10.14. Мынаған жеттік, иә? А19. Значит, менің аралығым қазір А19-дан басталады. Енді 20-ға дейін жету үшін ол примерно қандай сумма, қай жерге келеді екен, иә? Қай мүшесіне келеді? Мысалға А30-ды есептеп көрек. А30. 1.14 плюс 30-дан 1-ді азайтып тастасам 29, көбейтемін 0.15, тең болады 1.14 плюс 29-дың жартысы, 29 бөлем 0.15, 29 бөлем 2, 14-те 5, 14-те 5, ол менде сонда болады 15-те 9, 15-те 9 дейді. Бұл А30. Так, әлі көп. 20-ға дейін әлі көп. Мен былай жасайын. Мына тізбекті жалғастыра берейік. Мына А19-дан бастады. Көріп тұр ғой, сіздерге. А30. Так, А35-ті көрейікші. А35. 1.14 плюс 34 көбейту 0.15. Достар, сіздер түсініп отырсыздар ғой, мына формуланы қалай. Мына формуламен есептеп отырмын ғой мен. А1 дегенім менің 1.14 плюс n деп отырған. Мына нөмірлерін қоямыз. Мына жерде 35-1 34, 30-1 29 деген сияқты. Да дегенім менде міне 0.15 белгілі. Так, сонда 1.14 плюс 34-тің жартысы 17 екен. 17. Сонда ол болады 18.14. Так, 18.14 ол менде А35 екен. Так, әлі жетпедік, иә? Әлі керек. Так, А38-ді көрейік. А38, 1.14 плюс 37 көбейту 0.15. 37-нің жартысы 18-де 5, оған 1.14 қоссам 19-да 9 шығады екен. Так, міне, жетіп қалдық. 38 жеттік, иә? 19-да 9 шықты. 38. В принципе, уже түсінікті, иә, 39-ды есептемеуге болады. Неге? Себебі біз 20-дан асып кетеміз уже. Мынау 0.15 санға көбейіп отыр ғой. 0.15-ті қосып жіберсек, мынаған келесі санымыз ол біздің 20-да 4 шығады.
A39-ымыз. Түсінікті, е? Сонда менің жаңағы жауабым болады екен. Жауабы бұл жерде болады екен. Менде A19-дан басталды. A19-дан A38-ге дейінгі сандар. Аралығы A38-ге дейінгі мүшелері. Осы 10 мен 20 деген аралықта жатады екен. Мына жауабы.